Ассас вакайлары ақта тариф этмеге азырмы студияда мен Султане Ситакаева Чалышам и Яқшамлар. Қара дэнізді ямғын Керіч боғазында танкерлер алевленді. Тек жаяв көтерілмеге мүмкін. Кантар суқағында чок қатлы емнің сәкенлері лифтлер чалышмағанына шикеет етелер. Чоплюк обалары ве идари этаже шыркетінің яқайдылығы. Бақшысарайның 6-й микрорайоны Турмуш қылымтыларына батты. Иджат мұйтынде Ольга Голубева ось эдеби ақшамыны кешірді. Емшақ ве яқшы көтерілген. Бұл сөзлер Қырым отмега аққында. Бүгін Қырым хлеб мұйсесіні көй ходжалық назиры зиарет етті. Бұл ведігер хабирлер ақта бұзым не бетті келіп қамызда. Пекуляды вазиет, тұневын ақшам Керіч боғазында екі юг гемісі яны башлады. Маэстро адлы танкерде ермай мақсулатларыны көчірілген вақыт патлав юз берді. Сонра янғын екінде канди адлы танкерге де дарқалды. Бұақта Росморреч флот идаресі хабер етті. Екі гемиде Танзания байрағы алтында кеті еді. Оларның ішінде Түркия ве Индистан гражданлары болуына айдылер. Қазат тибиет ве әжелет тиби ярдым меркезінің мутехаслары зарар көргенлерге ярдым етмеге тырыштылар. Ну, будет оказана вся необходимая помощь. Все, что могли, спасательные службы Республики Крым сделали в полном объеме. Экипажының 14 азасы құртарылды. Судан эляк олғанлардан 10 инсан көтерілді. Кемер экспертлерінің мәліматына көре, танкерлер ермай мақсулатларыны қанунсыз кечіре еділер. Экологик вазиет бозылывы ақта делелер қайт олынмады, деп хабер еті Росморреч флот идаресі. Тақиқат комитеті жинайы иш ачты. Гемелерде зарар көргенлерге Қырым құртарыжылар ярдым етмеге азырлар. Бұ ақта Қырым Джумхуриеті Февкуляды вазиетлер назиры Сергей Шахов хабер етті. Керіч вееді қойу районының хастаханелерінде хирург, травматолог ве анестезиолог екімлері емде әжеле ярдым қызметті небетчелік етелер. Мутихасыларының бір қысымы енді Ахмеджеттен елға чықты. Қырымда чоплюк чықарылып үчін тарифлер дэніш мейджек. Бұ ақта назерлер шурасының топлашывында Сергей Аксенов білдірді. Сәкенлер бұ қызметлерге кечкен елінің фиятлары бойынша пара төлейджеклер. Бұндан да ғайры сумнен тәмелленуф веттышқы яқарлық кебі меселелерде музакере етілді. Бұ елдан башлап ярмада сәкенлері дифференцион тарифлернен чалыша жақлар. Мутихасыслар бұ ресурсларының ихтисаслы қолланмаға ярдым етежегінде еминлер. Ишық меселелері есе ең бұйук проблемалардан бірісідір. О 300-ден зияды соқақта йоқ яда қазайы алда болына. Яқарлық ве энергетика назиры меселе бұ елінің июнь айына жечезілейджек деп ишандырды. С целью дальнейшего проведения работ по развитию уличного освещения в 2019 году сформирован перечень из 40 улиц уже, на которых будут выполнены работы по полной замене 40 километров воздушных линий. Осуществлена замена и установка 750 светодиодных светильников. Заменены и установлены 70 железобетонных опор. Заменены 2700 ламп на энергосберегающие и 4400 единиц пускорегулирующей аппаратуры в эксплуатируемых осветительных приборах, а также планируется укомплектовать 60 пунктов включения наружного освещения современными терминалами централизованного управления. До июня этого года данные работы будут уже завершены. Им лезетли, им кейфиетли, Крым хлеб, мұйсесінде лезетли татлылықлар пышырыле. Бүгін бұ жерянны көй ходжалық назиры зиарет етті. Бұндан да ғайрым, о мұйседе чалышқан қадимлернен сөбетлешті. Бұ зиарет насыл кечкені, ве отмек комбинат ненен ғұрылғаны ақта бұзым невбетті келіп қамызда. Япылған ішлер бұр-бұр артындан ветез беджерілі өтмек ве бұлқа пұшырылығы бұр дақаға білі тоқта амай. Крым хлеб девлет мұйсесесі азырлаған мақсулатының чешітлігі әретте қалдыра. Ермадамызның еді шерінде өтмек комбинатының бөліклері чалыша, Эркунтек бұр Ахмеджит мұйсесесінде 50-60 тонна мақсулат чықарыла. Масово, это у нас, конечно, батон крымский новый, хлеб, хлебобулочные изделия, булочные, сдобные, ну и немножко кондитерских изделий. Мақсулат түкенларының рафларында пейда олмазданы вел бұр сыра процедураларыны кече. Кефиетнің лаборатур незаретті есте салының мұйым қысмыдар. Мұйсеседе тек таби мақсулатларыны қуланалар.
Крым хлеб учил дева манда уз истисал жилыгыны баягар тарды. Тек 2018 сенесы 2 миллиардға яқын рублелік мақсулат сатылды. Бу комбинатқа яны донатмалмаға ярдым етті, Крым акимиеті де дестекчі олды. Выделены средства более 13 миллионов, на которые было закуплено новейшее оборудование. Вы видели, это и печи, и разделочные машины, сортировочные, упаковочные. Очень большой объем машин, которые сегодня дают эффективную работу для этого предприятия. Крым хлеб мусисе сынды ерлі фурунда пейда олда. Русия дебу наушаған шейда йоқ. Большой ассортимент, и время меняется, время расстойки, и разные формы на одной и той же линии. А так вообще линии специализированы, рассчитаны на один вид хлеба. Истисал модернизации Ненбарлекте и Шьерлернен Сайсадарта. За последние 3 года было заработано порядка 200 миллионов, больше 200 миллионов прибыли, из них половина ушло в бюджет республики. Увеличилось количество работающих людей, мы порядка там, 450 дополнительно рабочих мест. Средняя заработная плата свыше 30 тысяч рублей у нас по сотрудникам прошла. Енді ден отмек комбинаты тәсіл мөсеселерінде сырф моделі бұлқаларыны келіші клифетларда теклиф етмеге азыр. Мөсесе яқын вақытта приватизация тіледжек. Бұсатын алуф процедурасына саделештірмеге имкен бережек. Бүгін болет евсірні Сергей Аксенов сеслендірді. Оның сөзлеріне көре 100%-лық акция пакеті девлетте қалачақ. Акционирование – это есть план приватизации. Это просто изменение формы. Продажа Крым хлеба не планируется. Озия ретының сынында Андрей Рюмшин отмек комбинатына ветекчі қадимлеріні күнделік ішлері ічін мүкефатлады. Фатиме Сейдаметова, Виталий Голубев, Милет ічін. Кантар суқағында ерлешкен чоқ қатлы евнің сәкенлері лифтлер ярамай чалышқанына ақта шикает етелер. Оларның сөзлеріне көре донатыма қолланылмас алға келді. Шынды көтергішлер 6 кірішінің епісінде чалышмай. Инсанлар басамақларыны саймаға меджбурлар. Біздің мұхбірлеріміз бұл меселені аңламақ үшін елға чықтылар. 78 яшлы Аят Шықларовыға ашайд мақсулатларыны барып, алмақ ақиқи сынауға чевірілем. Нифақаджыға весақат, инсанға 5-ші қаттан тушмек, векатурілмек үчін чоқ куч кувет керек ола. Енді 5 айдан берлі бұ евде яшаған нифақаджылар весақат, инсанлар бойлі азапларыны чекелер. Я больная, я туда с трудом поднимаюсь. У меня грыжа диска и еще очень много заболеваний. Последний раз во втором подъезде вообще с ребенком женщина застряла, чуть лифт вообще не упал. На землю чуть смертельный случай не произошел. Кичик балалы аналарға да қолай дегіл. Эльзара Джелилова насыл қиынлықнен 5-ші қаттан тушкені ақта тариф етті. Бір қолында арабачық, 2-ші қолында есе баласы. У меня реально уже болит спина. Я уже говорю, я так не дотяну уже. Я не буду с коляской уже ходить, а вот так вот. Базылары, сағлықлары заиф олғаны себептен тышқа чықып оламайлар. Сәкенлер, лифтлернен қолланмаймыз, ама оларының іші үшін пара төлемеге мәжбүрміз дейлер. Я неделями не могу даже спуститься вниз, чтобы в магазине что-то купить, понимаете? Оплатим мы бешеные деньги. Каждый месяц у нас выходит коммунальный по 7, по 8 тысяч. У нас пенсионеры на 8 этаже сидят, даже спуститься не могут. Просят меня, я им хлеб принесу, салат принесу. Ну что это такое? Сәкенлер қасивет етелер. Олар отшыке етлерінен чоқысы дарелге мұраджат еттелер. Тек Крым Джумкульет башының әжелі бағынен бағланған сон, Краснодар шерінден экспертлер келделер. Тешкеревден сон чоқ бұзықлықлар белі олды. Оларның сырасында бір ел чалышқан яны лифтлерінің ипранмасы ве коррозия олмасыдыр. В этом письме там было указано, что лифт установлен по кривой оси. Уже с деталями установлен. Кто принимал, кто сдавал этот лифт, такой бумаги нам управляющая компания дала. Кешенлері сәкенлер капиталь тамир ішлері ічон пара толеме керек екенлері аққында илян асылды. Умымен олар 200 бин рубле топламақ керек олғанлары ақта хабердар олдылар. Бұл меселені аңламақ ічон біз идари етеде шеркетке мұраджат еттік. Бізге сынып аққында білгенлері ве топлашып кечірмеге планлаштырғанлары ақта хабер еттілер. Ве капиталь тамир ішлеріне ічбір жейттен аляқалары олмағанлары ақта білдірділер. Мы не производим ни капитальных ремонтов, мы просто текущие управляем. Производим какие-то текущие ремонты лифтов, которые мы производили все это время, пока его не сломали уже окончательно. Мы производим там вывоз мусора, уборку территории, все остальные крыши, фасады, капитальные ремонты, все к администрации. Управляющая компания к этому никакого отношения не имеет.
Бізге Қырым Жумхуриетінің мескен незарет инспекциясында бұ меселені чезмек үшін бірінжен әвбетте сәкенлер язы шекілді инспекцияға мұражат әтмек кереклігі ақта хабер әттілер. Капитальном ремонте за счет собственников дополнительных, кроме 6-16, речи быть не может. То есть в данном случае нужно разбираться. То есть, я еще раз говорю, для нас это основание для проведения проверки. Нужно письменное обращение граждан. Мы проведем проверку и примем меры реагирования в отношении управляющей организации. Энді сәкенлер ляйықлы идареге мұражат әтмек кереклер, сонра әсе сабырлы олып лифтлерінің чалыштырылмасыны беклемек кереклер. Султан Естакаева, Магомед Нестуров, Миллет үшін. Чөплікке батты Бақшысарайының 6-шы санлы қасабасы яны елда яны меселелерге раст келді. Объекте чөплік чықарған қызметчі дәнішті. Не үшін о бежерілген үшлеріні башламай, шымды бұ меселені дәнішмелері бар ма? Вазиетіні Фатиме Сидаметова огренді. Прячет вот от баклажки собаки, вот на доска лару койп не лететь, она будет, чтоб собаки не лазили. Эразбарынан огунде толып ташқан чөплік чувалары тура. Бақшысарайдаки 6-шы микрорайонын сәкенлері бір ай девамында коммуналь хызметлерінің арабалары бұ ерге қатнамағынлары ақта шикаят етелер. Мы каждый вторник знали, что мы выставляли вот такие мешки, и у нас забирала машина, мы спокойно уходили на работу, мы знали, что мусора не будет. А сейчас что творится? Вот здесь бездомные собаки беспризорные бегают, разносят весь мусор по улицам. Базы инсанлар чиркын қоқылы чуваларына юксекчи асалар, башқалары есе турмуш қалымдыларына шерлі чөплік мейданларына чықаралар. Адамлар тұтылсалар, пара жизасыны төлемеге мечбур олачақларыны бөлейлер. Ама башқа чәре йоқ. Мені бұл астановқан өзімкін чықарғанда бұны да жүштірайдым. Шынды енді қанда чықаражам білмейміз. Шымды сәкенлерге чөплік контейнерлеріні ерлештірмеге теклиф етелер, ама бойлы қарар вазиетіні тек кергінлештірейдек. Чүнкі көчілі ел чөплікні бұтын қасабаға жайрата жақ. Шыр меморетінде бұ алны тефсір әтмеге редіттілер. Ерлі сәкенлер тек бір шейна, яны енді Қырымда екені региональ оператор чалша жағын анладылар. Городская организация, которая раньше убирала здесь, они готовы завтра же убрать этот мусор, весь к тому же. Но из-за того, но нельзя. Потому что республиканская организация запрещает. Вот если они дадут добро, то у нас уже все мусора не будет. Белі бұркун чөплікні жүйістірған мақсыз араба микрорайон үшін еңкелі шықлі еді. Ама болі техника мұнда чоқтан қатнамай. Тек фиатлар арта. Последний тариф был за 4 человека 268 рублей. Это за 4 человека. А у тебя был последний раз в коммунальном хозяйстве и говорит, будет где-то около порядка 170 рублей с человека. Инсанлар яқында оларының қасабасы бұйық чөплік обасына чевірле жегінден қорқалар. Бұзым телевизион тақымымыз келгенден сон, ерлі соқақларда коммуналь қызметшілер пейда олдылар. Не үшін олар әвелері келмегенлер ақта, тар соқақларда бұйық чөплік машиналары қойын алып кечкенлерінен анлаталар. Ама олар ендір атлық күнлері бұй ерде күчік техника чалша жағыны вады еттілер. Мы получаем уже отчеты от них в субботу, в воскресенье от нашего перевозчика, подрядчика УМС с фотофиксацией того, что они возят, уже вывозят то, что накопилось, и будут, конечно, в той же периодичности вывозить, никаких изменений для населения и неудобств не будет. Тарифлер юксельтілуы, чөплік чықарылуы ве қайта ішленілуы бойынша регионал операторының қызметіне Айтемир Крымака ресурс мөйсесенің ресми сайтында ерлеше. 2019 сенесі бір кубометр чөплік үшін 384 рублі төлеме керек олажақ. Мөйсеседе бойлы меселелерге қырымылар енді раст келмезлер деп ішіндіралар. Фатиме Сидаметова, Аким Бекеров, Милет үшін. Кадр дәнішмелері Қырым Жумхуриеті Меджбури Тиби Сигорта Территориаль фонд реберінің вазифелеріні вақтынша әда әтмек үшін Ольга Растригина тәйінленді. Әвел о бірінші муавины вазифесіні әда әті еді. Бұна ойғын Эмир Лейхасы Жумхуриет Назерлер Шурасы топлашывының күн мезусына кірсетілді. Қатырлатамыз, Меджбури Тиби Сигорта фондының реберы Андрей Карпеев кечкен сенінің соңында іштен бошатылған еді.
Сергей Аксенов Керыч көпірінде демір ел қысымның құрылмасы себебінден Керыч Багарева арабан нақлиет елыны қапат мамасы авали етті. Бойлы авалені Қырым елбашчысы профиль Назирлек ве муниципалитетлер елбашчыларынен кечірген иш топлашывында сеслендірді. Мұшафире кетішатында Сергей Аксенов нақлиет назиріне қавсыз қатнавны темен етме емірені берді. Реабилитация девам этмекте. Алина Тимиркаеваның ана бабасы Эркуны Эвлядының яшайшы толу дәрежеде кечмесі үчін күреш алып баралар. Хатырлатамыз, 2016 сенесі октябрінің 12-сінде қызчық дешетлі қазаға оғраған еді. Шымды Алинаның алы насыл оғанына бізді мұхбіріміз оғренді. Будем мультики смотреть. Сақатлар арабачығы ве суку нет. Буде шетлі қазанын ақыбетлер адар. Алина Эршейні ешіте көре ама авсузки джевап беріп олы амай. Оның диагнозы ачық баш кемік ми ярасыдар. Қыз чықай әнді бірқача миллиат япылды, ама шымдалі көзге көрінген мұзбет денішмелер йоқ. Ама Алинаның ана бабасы рухтан тушмей. Олар евлядыны аяққа қоймақы чун қолындан келген қадар тырышалар. На данный момент мы опять готовимся к полету в Москву, в клинику Рошаль. Потому что все-таки операции, те, которые нам предполагали сделать, их отложили, потому что нам кололи лекарство противотромбозное, чтобы немножко все это кровь разжижить и хоть как-то избавиться от тромбоза. И на фоне этого делать операцию не стали, потому что был риск возникновения кровотечения. Отправили нас домой. Вот, и сейчас... Где-то в начале февраля мы готовимся опять к полету в Москву. Хатырлатамыз, қаза 2016 сенесі октябрінің 12-сінде Сақшерінде лицей мектепнің угунде юзбергенада. Дерслерден соң өвге қайтқан Алина де Садуфин қазаға ұғрады. Қызның үстіне бұйық сөрәднен келеатқан араба авдарылды. Фаджадан соң қыз кома алына ұғрады. Мутихасыслар оны бұ алдан құртарып олдылар, ама шымды о аңсыз вазетте. 12 октября. Чоқысы инсанлар первасыз қалмадылар. Екі ел девамында олар темиркаевлер қорантасына ярдым етейлер. Шу жүмледен Москваның Закят Джума жәмесі де ярдым қолыны ұзатты. Богатиков адына ел нақлет қазаларында зарар көргенлерге ярдым фонды да четте қалмады. Алинаның туғанлары ве достлары оның қасветіні чекелер ве аяққа тұрмасыны беклейлер. Я вот создала группу в помощи Алине в Одноклассниках, ВКонтакте, в Фейсбуке. По мере возможности выкладываю все ее фотографии, в каком она сейчас состоянии, чем мы сейчас занимаемся, где мы лечимся. Все это можно посмотреть. Вот, как говорится, мы ничего не скрываем, у нас все на виду, потому что ну, все заинтересованы в выздоровлении Алины, как вы понимаете, да, и все интересуются, и звонят мне постоянные подруги, и одноклассники, и учителя, и все, ну и людей очень много знакомых, неравнодушных, которые нам помогают, и всем низкий поклон, конечно. Ляқайт қалмаған инсанларының бұйықтен бұйық ярдымына бақмадан қызның тедевеленовіне пара етті ұшмей. Пара еломақы чуны сапнысы шымды экранларыңызда көресіз. Келініз бұрлекте Алинаға бақтылы ве сағлам олмаға үміт бағышлайық. Фатиме Сидаметова, Севиля Меметова, Аким Бекиров, Милет Ичун. Қырымның шайыры, Русия язычылар бірлігінің азасы, Қырымның шерефлі сакины, Венді Қырым Джумхуриетте девлет мүкафатының лауреаты Ольга Голубева Ахмеджиттеки Исмаил Ганспринский адына китапханесіне диарет етті. Анда оның иджади ақшамы кешірілді. Тедбірде бізді мұхбіріміз Ильмаса Блякимова да болынды. Пойми, родная, отступают беды, когда тебе протянет кто-то руку. Дуйгулу и фаделе ведогру тохтавларнин. Иджади яхшам девамында шерлер тамам бойле окула. Буты плашувнын себебі муимдар. Мында Ольга Голубевага Қырым Джумхуриет девлет мукифаты лауретнын унвалу берілді. Январнын 18-інде шайре диплом ве шанлы нишанен тантаналы шекілде тақдирленді. Шерифлі мусафырлер арасында Қырымда нам қазанған Эрбап Аблязис Велиев ве Қырым Джумхуриеті язычылар бірлігінің рейсі Валерий Басыров болындылар. Спасибо.
Ольга Голубева больше рефлера унваны элдетмеге созвучие сердец терливала шерлер китабы ярдыметті. Терджиман осьму саферлерне эки томлық китабыны да тагдиметті. Онын сэфлерінде 18 молифненын эки тілде, яни украин век қырым татар тілерінде язылған эсерлері басылғандыр. Созвучие сердец – это новое издание моих переводов с крымско-татарского и украинского языков. Здесь две главы. Первая глава «Севгибах Чесында в саду любви» – это именно переводы с крымско-татарского языка. И вторая глава «Славянская душа» – переводы с украинского языка. Ольга Голубева етішінже сенелернен сонундан Қырымда яшай вечалыша. Онын эдеби фаэлеті 1994 сенесі башланды. О вақыт Мещанская газетасында онын ілк шерлері басылған еді. Шо замандан берлі шерілненін иджади йолу кетке тему кемелеші. 2000 сенесі о Мұхтар Қырым Джумхуриет гимнын ен яқшы метіні конкурсында ғалип чихан еді. Ве енді 2001 сенесі Ольга қаным шерифлері Қырым Сакини унванына найл олған еді. Исмаил Гаспринский адына Джумхури китапханесінде кечірілген тетбернен ішбитме елбет бір сыра үлкенашсылық сәтлері ве фарқылы сана чешітлеріне бағышлаған мастер-класслар кечірілмесі планлаштырыла. Эльмас Аблакимова, Эрвин Миралиев, Милет үчін. Бүгінге бұ эпосы хабарлер Милет телеканалындан айрылманыз. Хайырлы ақшамлар.